Армыстары кирде астарла хиқат, және сілермен бірге әдетте кде едина төлеперген. Біз бастаймыз. Ну, говорят же, собака верный друг человека. Сегодня на похоронах нахожусь. У знакомого братишка скончался. Вот эта собачка. Хороший. Вот эта собачка. Вот похоронила своего хозяина. Вот хозяин. Вот дата похорон. Вот здесь она всегда сидит. Возле своего хозяина. Вот она, собачка. Молодец. Отгоняет ворон, птиц всяких. Никого не подпускай сюда вообще. Красавчик. Қожасының қабірін қалт етпей күзеткен иттің осы бір видеосын көрмеген адам жоқ шығар. Оның есіне деген адалдығы жайлы бұқаралық ақпарат құралдары жарыса жазды. Елдің ет жүрегі елжіреп, бір ауыздан Қазақстандық Хатико атап кетті. Жануардың жан тебірентер оқиғасы бүгінгі бағдарламада. Студиямызға Жұлдыз Жаншинді шақырамын. Жұлдыз ханым, сәлеметсіз бе? Уақыт тауып келгеніңізге көптен көп рахмет. Қайғыңызға ортақпыз. Айтыңызшы, сіз марқұмның қандай туысы болып келесіз? Енді марқұм дегенде бұл рулас ағамыз. Өзі аты менің қайнағам аттасты. Сол үшін мен директор деп, әзіл деп айтатынмын. Сон мен күйеуімде, үйде адамдарда бәрі директор ағам. Ой, директор аған келе жатыр деп сүйтіне қалады. Енді бұл кісі өте қарапайым. Неше жасында өмірден өтті? Енді 60 жыл ғой деймін. Өте қарапайым. Осы Қарасай мен Шамалғанның арасында таксовод жасап жүреді. Балдақта жүретін кісі ол кісі. Кішкене ғана машинамен. Енді оның қабірін күзетіп жатқан иттің видеосын өзіңіз көрген шығарсыз. Қандай күйде болдыңыз алғаш көрген? Мен иттің қабірі туралы, иттің су жерде отырған туралы киноны бір нем жіберген достым. Осындай, ана сіздің үйге келетін ағаның иті ғой бұл. Соның несін қабірін көрсетіп жатыр, қабарыңыз бар ма деп. Сосын мен айттым, жолдасым жаназасында бәрінде болған. Енді иті туралы ешқандай не жасамапсыз внимание. Ит не да? Енді сіздің күдігіңіз бұл ит шын мәнінде өз иесінің қабірінің жанында жүр ме? Әлде бір қаңғыбас иттердің бірі болған ма? Жалған ақпарат таралған ба бәлкім? Негізі ол енді иттің ішкі дүниесі білет оны. Бұлай қарасаң. Сосын оны өлген ағамыздың рухы білет. Енді айтып отырғы, көршілері осы үйдің иті деген. Өзінің үйі мені кемес деген. Бірақ негізі жеңгейден сұрағанда айтты, барып, үйіне барып, құран бақыштап, шықтық, сәлемдесіп, сонда айтты. Бұрын жазда болатын еді, осындай басы алайды. Содан жоқ болып кетті дейді, және басқа сөз айтады. Жеңгеміз кішкене не қылатта, енді денсаулығы да жоқ. Енді интернет желісінде осы видео таралғаннан кейін көп адамдар туған туысы бар болса, балалары бар болса, марқұмның неге асырап алмайды осындай адал һәм ақылды итті деген сұрақты қойып жатыр. Сіз осы сұраққа жауап бере аласыз ба? Сұрастырдыңыз ба балаларынан? Балалар бар ғой? Оны бір ғана ұлы бар, Нұрсұлтан деген баласы бар. Оның жасы нешеде? Ол 96 жыл ғой. Үлкен жігіт, иә? Иә, жігіт. Өзінің отбасы бар, яғни? Жоқ. Бала әлі үйленбеген бала. Әлде сол ит асырауға оның шамасы жетпей ме? Енді шамасы жетпейтін болу керек. Үйінде тағы бір ит тұр. Мамасында денсаулығы нашарлау енді шынын айтсам. Сіз енді осы студияға ақиқатты білу үшін келіп отырсыз ғой. Енді шын мәнінде бұл сіздің ағаңыздың иті ме, әлде қаңғыбас иттердің бірі ме? Сол сұрақ қой сізді мазалап тұрған. Менің өзімде
білмеймін точно соның ит екенін, ит емес екенін. Бірақ жеңгейден со зират басынан шыққаннан кейін күйеуіме өтініш қылып со бардық үйіне. Барсам ол айтты, ой білмеймін осы жаздың күні осындай бір ит жүретін жоғалып кетті ғой деді бір сөзінде. Дүниедегі ең сенімді адамнан да жақсы дос бола алатын хайуан ретінде айтқандықтан дәл сол кісінің иті деп өзім ойлаймын, бірақ жеңгеміздің де айтып отқан сөзіне қарай ол да сол үйдің иті шығар деген. Алмас мырза, сіз өзіңіз кинологсыз, һәм психологсыз, айтыңызшы, бұрын соңды осындай оқиғалар сіздің тәжірибеңізде болған ба? Енді мен 10 жыл болды кинолог болғаныма. Енді мынадай жағдайды мен бірінші рет көріп тұрмын. Бірақ жаңағы иттер маған алып келеді, есі иелері оқытуға алып келеді, 10 күнге алып келеді, 20 күнге алып келеді, 30 күнге алып келеді. Сол кезде кәдімгідей депрессияға ұшырайтын иттер болады. Яғни қожайынын сағынады ғой, иә? Иә, ол енді ана қожайынның өзіне жаңағы зависит етеді ғой. Қарым қатынас жақын болса, итпен жаңағы ит қожайын жақсы көретін болса, онда кәдімгідей сағынады. Енді сіздің ойыңызша бұл марқұмның иті ме, әлде мынау бұқаралық ақпарат құралдарында жарияланған ақпарат фейк, яғни жалған болуы мүмкін бе? Енді менің ойымша, логика бойынша осы кісінің иті болу керек. Қаңғыған ит басамаса еді, ол қаңғырып кетер еді. Бұл енді жаңа видеоға қарайтын болсақ, негізі үйдегі тұратын итке ұқсамайды түрі. Мүмкін ол жаңағы апамыз айтып отқандай, марқұм ағамыз мүмкін соған жаңағы мүмкіндігінше бір тамағын беріп, бір жақсылық жасаған болу керек деп ойлаймын кезінде. Сол себепті ол кісі жаңағы ит сол кісіге келіп тұрып, анда-санда тамағын жеп, болғандықтан арам қатынас екі арада пайда болған ол. Сол себепті де ол ит жаңағы қабірінің қасында келіп тұрған ол тегіне-тегін емес. Бірақ иә. Сыртқы енді түріне қарасаңыз, сіздің ойыңызша күтілген итке ұқсамайды ма? Үйдегі итке ұқсамайды дәл қазіргі жағдайы. Еркін аға, сіз иттер жөнінде кино түсірген болатынсыз. Демек иттердің де олардың қожайындарымен бір қарым қатынас психологиясын зерттеген шығар. Сіздің ойыңыз қандай? Бұл ит көшеде қаңғып жүруі де мүмкін, да? Қожайын жаңағы машинасын шұқылап жатып, оны басынан сипап бір үзім нан беруі мүмкін. Осының өзін ит ұмытпайды. Көрдіңіз бе? Сондай да жағдайлар болуы мүмкін. Мен ойлап отырмын, жаңағы арнайы видеоны түсіріп жатқан жігіттердің бір ойы болуы да мүмкін ғой. Қазіргі уақытта кез келген нәрсенің жарнамасын жақсылап жасасаң, керемет табыс көзі болып кетеді. Яғни әдейі ұйымдастырылған бір пиар қадам болуы мүмкін, иә, сайып келген кезде өзінің қалтасын толтыру үшін. Өйткені ол итті жаның ашса асырап ал, үйіңнен орын бер, немесе жаңағы туыстардың үйіне алып бар. Бірақ соншалықты соны жарнамалаудың қандай маңызы бар? Қаншама аш бала бар, жалаңаш адам бар қазір айналамызда жүрген. Дәл осы нүкте мен келісемін ғой, бірақ ұрыспай ақ қояйықшы. Мынандай нәрсе ғой, бізде қазақ қоғамы туралы, Қазақстан қоғамы туралы жануарларға қатысты интернетке тек негатив түсіп жатыр қазір. Бүгін ғана таңертең, мысалы қарайтын болсақ, аққуды асып тастаған Инстаграм желісінде жүр, Ақтауда аулада асылып қалған аққудың, өлтіріп тастаған аққудың денесі табылып, сол туралы тағы да шу болып жатыр. Тағы да сол атышулы Ақтау болып жатырқта, тағы да сол моржыды жаңағы итбалықты сабаған жігіттер деген сияқты, немесе өткендегі қайықпен келіп бір топ үйректі қағу арқылы 50-60 шақты үйректі өлтіріп тастаған мысалға. Жауыздық. Дәл осындай қампезерліктен гөрі сондай итке деген жанашылықпен, немесе жануарларға деген жанашылықпен қазақ қоғамының, қазақтардың сол нәрсеге бір дұрыс көзқарастағы адам екендігін бір көрсететіндей пиар демей қояйыншы, бірақ позитивті бір нәрсенің де салынып тұруы ол жақсы нәрсе деп ойлаймын, менің ойымша. Сын қақаған аязында қожасының қабірін қорған қазақстандық Хатикоға көмек керек. Итті бейіт басынан алып кеткен еріктілер осылай деп дабыл қақты. Жұрттың жүрегін елжіреткен жануарға не болды? Жарнамадан соң жалғастырамыз. Қазақ
қазақстандық Хатико. Желіде Алматы облысындағы бейттердің бірінде есінің қабырын күзеткен иттің видеосы тарады. Автордың айтуынша, ол екі айдан бері тұрған орнынан табжылмапты. Бұл ақпаратты марқұмның туысы Жұлдыз Жаншинде растап отыр. Көпшіліктің көңілін босатқан жануарды еріктілер алып кеткен. Ендіше студияға Натальяны шақырамын. Наталья, сәлеметсіз бе? Мына жаққа бізге жақынырақ отырсаңыз. Енді естуімізше, қазақстандық Хатико деп танылған итті өзіңіз алып кетіпсіз. Ең алдымен, Байрын, басынан бастайықшы, осы видеоны көрген кезіңізде қандай сезімде болдыңыз? Впервые нам скинул видео в наш чат наш волонтер и попросила помощи. Ну, стало жалко собаку, она живет на открытой местности. Мы посмотрели прогноз погоды, увидели, что будет очень холодно ночью. И решили, что собаку нужно спасать, забирать. Это же еще эмоционально для животных очень тяжело. Только кажется, что они ничего не чувствуют и ничего не понимают. На самом деле, как вы видите, собаки все понимают. Итті алып кетіп жатқан кезіңізде ол қарсылық білдірген жоқ па? Қабірден кетпеймін деп. Нет, она не сопротивлялась. Она очень добродушная, очень ласковая. Немножко пугливая, ну, видимо, потому что все-таки люди не знакомы, но эта собака вообще не проявляет агрессии к людям совсем. Енді бұқаралық ақпарат құралдарында сіздердің итке Лея деген ат қойғандарыңыз жөнінде жазылған, рас па? Және неге Лея деген ат таңдалды? Ну, она очень нежная девочка. Это девочка. И когда ее привезли в клинику на осмотр, моя помощница, она сразу посмотрела на нее и сказала, давайте пусть это будет Лея, потому что она вся вот такая нежная, у нее такая шерсть красивая, вот она как шерсть льется, переливается, говорит, давайте пусть будет так. Ну и вот как-то решили, ей идет очень. Леяның қазіргі таңда қал жағдайы қалай дәрігерлер оны қарап шыққан болатын. Енші экранға назар аударуларыңызды сұраймын, дәрігердің шығарған қортындыларын білейік. Собака поступила к нам в клинику 23 числа, 23 декабря. Состояние у собаки стабильное на момент пребывания в клинике, то есть у нее нормальная температура, нормальный цвет слизистых, без патологии по клиническому осмотру. Но так как животное бездомное, рекомендовано пройти полное обследование, сдать анализы крови, УЗИ сердца, чтобы понять, как функционирует ее организм. В дальнейшем планируется провести стерилизацию для того, чтобы... Потому что собаку больше сводить не собираются. Сіздер өздеріңіздің приюттарыңызға дәл осындай ақпарат желісі арқылы таралған тырнақшаның ішінде хайповый видеолардағы жануарларды ғана аласыздар ма? Жоқ. Кез келген қаңғырып жүрген итке байланысты бір хабар түсетін болса, мысыққа, торғайға байланысты хабар түсетін болса, барып сразу соны алып кетесіздер ма? Нет, у нас ежедневно работают волонтеры по спасению животных. Если вы откроете наши соцсети, то Лея – это ну, первый случай, когда наш приют вот, занимается именно такой вот популярной собакой. До этого у нас таких случаев не было. Был только случай, когда уже после того, как мы собаку забрали, ей заинтересовались, поскольку ее избил собственный хозяин, и тоже пресса заинтересовала этот случай. Мы довели дело до суда, его наказали, этого живодера, только поэтому привлекли внимание. Наташа, айтыңызшы, Лея туралы ақпарат сіздердің қазір Инстаграм парақшаңызда жарияланған, және сіздер оған шұғыл көмек қажет деп жазғансыздар. Қайырымды жандардан беріліп жатқан ақша бар ма, қандай көлем жөнінде әңгіме болып жатыр, айта аласыздар ма? Люди перечисляют, кто сколько может, какую-то сумму для того, чтобы мы могли оплачивать. Ну, как вы видели, она проходила полное обследование, это же не бесплатно. К сожалению, сейчас у нас такие цены в ветеринарных клиниках, что мне самой дешевле сдать полное обследование, пройти полное обследование, чем обследовать животное. Ну, допустим, сутки пребывания собаки в клинике, ну, в районе 5-7 тысяч тенге. УЗИ, там, 7 тысяч тенге, 5 тысяч тенге, в разных клиниках разные суммы.
рентген от 4000 тенге за один снимок мы платим обычно, угу. да, то есть анализы крови в районе там 10000 общий и биохимический. Это все собака проходит. Біздің қалың көрерменнің бір ғана сұрағы болып жатыр. Сіз шын мәнінде біздің Леяға жанашырсыз ба? Әлде Леяның атын пайдаланып жатқан кәсіпкерсіз бе деген сұрақ. Ну, оправдываться здесь не за что, во-первых. А во-вторых, если вы почитаете нашу ленту, таких животных у нас до Леи не было, чтобы был такой резонанс. То есть если это бизнес на резонансных животных, значит, я плохой бизнесмен, потому что это первое за 10 лет такая. А приют, поскольку открывался первый в Казахстане мной, на тот момент было крайне тяжело пробить эту тему, продавить это все, приучить людей обращать внимание на проблемы mm-hmm. бездомных животных. И вы можете посмотреть во всех соцсетях, у нас приют, он везде пишется, первый приют для бездомных животных в Республике Казахстан. После сколько нас уже... сейчас вот бездомных животных обитают в вашем приюте? У нас сейчас 10 кошек. Угу. Они в городе содержатся. У нас есть свой центр реабилитации, стационар, угу. где содержатся животные либо кошки, либо угу. те, которые после операции, и Лея в том числе. И приют находится за городом, там около 150 собак. Біздің тілшілерімізге, я, Наташа, көрсеткен болатын. Қандай жағдайда, қалай иттерге күтім көрсетіліп жатқанын, ендіше қазір бірге экранға назар аударсақ. Тамақ жасаймыз етке, ек қазандан, төрт қазан жасаймыз біз. Бір күнде? Я, бір күнде жасаймыз біз. Неше рет тамақ беріледі? Күнне? Екі рет, үш рет? Бір рет береміз. Бір рет береміз. Или анамсына екі рет береміз біз. А мынау банны не үшін? Ол бірінші жасаймыз ғой, пісіріп, қазанда осы жерге не дейміз ғой? Төгесістер. Төгес, я. Төген екінші қазанды тұрады. Сол. Ну, конча литр? Ну, уж жүзба литр ван сонда мені. Я еда солай мені ванны. Күрекпен саласыздар? Я, сонген итке береміз біз тамақтынан бері. Енді нандай будкалар жасаймыз біз осы жерде. Нандай, анау будкаларды спонсорда алып келді бізге бір будкаларды. Ага. Енді ақшаны кім спонсорлар ақшады береді бізге. Біз мынандай вольерді жасаймыз. Мынандай. Бұл жа арнайы жасалған ба? Иә, иә, мынаны өзі жасаймыз. Мынақта темірден, сеткеннен жасаймыз. Сонымен полдан деревянныйлар жасаймыз. Мына бір тордың ішінде неше иттен? Екі иттен ба, бір иттен ба? Иә, бұл жақтан екі, анақтан үш иттер бар. Сондай. Жалпы саны қанша ит бар? А? Жалпы саны қанша ит бар? Ну, 80 иттер бар ғой негізі. Қалғаны қайда, Алматыда ма? Алматыдан да, стационардан, сол стационардан больнойлар бар ғой. Сол жақта, ну, енді... Соларды емдетіп осы жерге алып келеді. Иә, осы жерге алып келеді. Қанша қызметкер жұмыс жасайды мына жерде? Төрт адам, бір охранник болады, ночной. Сонымен екеуі жұмыстар, сонымен рабочийлар болады. И екі чисто анау тамақты пісіріп, оларды беретін сонда екі адамдар. Қазір қанша аумақ алып жатыр? Қазір ма, итті ма, қанша? Жоқ, қанша аумақ. Аумақты? Территория. Территориядан, ну, нақты қанша, екі... 200 ба, 300 ба, сонда сотка бар. Наташа, айтыңшы, осы иттердің барлығы қаңғыбас болғаны ғой, а? Әлде қожайындары, үйелері тастап кеткен бе? Здесь находится половина собак, которых бросили хозяева. Бросили. То есть они из Атлова, из Алматинского, куда сдают животных. Или ну, их ловили просто на улице, потерявшиеся. Часть собак, которые не на привязи, это собаки, которые пришли из поселка сами к нам. И мы не можем их поймать, они не даются в руки, но мы их кормим, поскольку мы же всех любим. У нас нет как бы такого, что это наша собака, а это чужая собака. Угу. И часть собак, это те, которых мы спасли из тяжелых каких-то ситуаций. Например, после автомобильных всяких ДТП, когда собаку сбили, или когда живодеры приложили усилия. К сожалению, сейчас это очень распространенный случай, когда люди издеваются над животными. Вот как-то так. Породистых тоже, вы видели, там есть породистая собака, она укусила ребенка хозяйского, поэтому ее допускать к детям нельзя, в семью с детьми нельзя, и с ней работает кинолог. Угу. По поводу постов, где объявляете сбор средств, угу.
Насколько часто это происходит? Насколько часто вы опубликуете такие посты? Отдельно для каждой собаки или именно в таких случаях, когда нужна собаке помощь медицинский, не знаю, там, отправка куда-то? Конечно, когда нужна помощь в оплате клиник, в оплате лечения или сбор там на еду, какой-то на строительный материал, вы видите. Допустим, 150 собак, вы можете опубликовать 150 отдельных постов со сбором, правильно? Нет, мы так не делаем. Ну, у собак есть кураторы. У половины собак, которые находятся в приюте, есть финансовые кураторы. Мы суммируем расходы приюта, делим их на количество животных. Ну, к сожалению, это было уже год назад, сейчас количество увеличилось, но мы не меняем. Я должен сказать, что бизнес сейчас работает, что мы сколько Эргімнің өзінің кәсібі бар, дұрыс па? Әргімнің өзінің кәсібі бар, сонда кәсіпті жасап отыр бұл кісілер. Финансовый сбор жасайтын менеджерларымыз бар дейді, дұрыс па? Бұл тек қана бұл Наталья ғана жүгірмейді. Группа-группамен жинайды ғой бұлар. 5 итті көрсетеді, 10 итті көрсетеді, сөйтіп группамен ақша жинайды, ақша жасайды. Енді бір жағынан қайырымдылық іс, бұл біздің жаңа тағы да айтам, хайуандарға деген махаббатымыз, біздің мәдениетіміз, қазақ мәдениетіндегі бір жаңаша бір леп. Ол енді сыйға құрметке лайықты. Ол үшін рахмет, Наталья. Бірақ бәрі бірде, бұл кісілердің бәрі сол жанашып, ана көшедегі жүрген итке, мысыққа бәрін ойбай деп жанашып атады деп өтірік айтпай қойшыншы. Бұл да бір кәсіптің бір көзі. Тура айту керек қой, кәсіп қой, енді жұмыс жасап отыр ғой. Иә, Алма қызы. Кешіріңіздер, мен енді 10 жыл болды жаңа кинолпо істеп жатқаныма. Осындай қыздармен жаңағы бізде араласамыз. Олар маған да алып келеді иттерін, жаңағы тәрбиелеп. Жаңа ет тауып беремін. Енді мен сізбен келіспейін деп отырмын бұл жерде. Негізі бизнес хайп деп айтасыздар. Бизнес хайпты жаңағы бір ай жасауға болады, екі ай жасауға болады. Бірақ 10 жыл емес. Оны енді сенбейтін адам барып бір ай істеп көрсін. Волонтер болып істеп көрсін, ана иттің арасында жүрсін. 150 итке қараудың қаншалықты оңай екендігін сол кезде жайдан жай жүрмейді ғой, ол табыс таппаса қалай жүреді, айтыңызшы енді маған. Мен түсіндіріп айтайын сізге. Қойыңызшы, адам аш жалаңаш болып табыс таппаса жүрмейді. Приюттерде 100 ит бар, 200 ит бар. Әулие болып кететін шығарсыңдар бәрі. Көшеде отырып алып әдемі сөйлеп не керегі бар оның? Оның түбінде айтып отыр ғой, финансовый өзімнің менеджерларым бар деп жұмыс жасайды. Жарайды, мен сізге түсіндіріп айтайын. Ол жаңағы ақша беретін адамдар миллиондап бермейді ешкім. Негізі мыңдап берсін ақша ғой ол. Ақшаны беретін адамдар негізі қарапайым адамдар. Жаңағы сбор ашқан кезде 1000 теңгеден, 500 теңгеден ғана береді. Ол жерде жаңағы 100 мың, 200 мың ешкім бермейді. Негізі енді менің тәжірибеме қарағанда, иә, жаңағы итті жақсы көретін, иә, итке қарайтын адамдар негізі қарапайым адамдар. Дүкейлер емес, байлар емес. Негізі байлардың иттері тұрады, олар араласпайды итпен. Ол ит картинка сияқты ғана болып тұрады ол лагерінде ше. Қазақстандық хатико иесінің бейтін күзеткен ит желінің жұлдызына айналды. Видео авторының сөзіне сенсек, үй жануары екі айға жуық қожасының қабірін қарауылдаған, оның адалдығын марқұмның туыстары да растады. Ал еріктілер итке жан ашып, орталыққа алып кетіпті. Хатиконың орталықтағы өмірі қандай, дәл қазір бірге білеміз. Такой вопрос. Давали ли вы определенный финансовый отчет, допустим, своим подписчикам до этого? Конечно, мы всегда отчитываемся. Мы отчитываемся перед волонтерами, перед финансовыми кураторами. Нет, перед обществом. Конечно, допустим, мы выкладываем чеки. Вот закинул деньги, допустим, 1000 тенге. Я хочу знать, куда эти 1000 тенге ушли. Без проблем. Мы всегда, во-первых, имеем обратную связь с людьми, которые переводят деньги. Мы всегда спрашиваем, на что эти деньги переводятся. И у нас все чеки, вы можете полистать, все обслуживания, закуп еды. Значит, именно, допустим, в этом инстаграме я могу найти конечно, такие там отчеты. Есть все чеки и все отчеты, конечно же. Здиндисе, кизгельген адам тырнақтынасынан кіртабад. Яғни қазір сондай заман, біреудің бір нәрсесін ашу, әшкерелеу, әсіресе жаман негативтік жаққа қарай өте бейім болады. Жалпы адам психикасы сондай, жаманға тез бейімделеді. Ал жақсы нәрсені біз сезінгіміз келмейді. Мен сіздің сұрағыңызға жауап бергім келіп отыр. Неге дәл осы видео атышулы болып кетті? Себебі адамның жаны, жүрегі неден нәр алады? Мейірімділіктен, махаббаттан, жақсылықтан.
иттер адамдар сияқты өте сезімтал. Адамның жақсы мен жаманын сезеді. Жаңа кинорежиссер, режиссер мырза айтып кеткендей, ол оның иті болмаса да, жаны таза, қамқорлығы жасап, ана итке бір жаңағы нам беріп, басынан сипап, жақсы сөйледі ма, ит соны біліп, жаңа есінде сақтап қалады. Психолог ретінде әдемі сөйлеп жатсың, өте көп күшті сөйлесің. Бұның соңында... Бұның соңында ақша тұр қой, ақша жинап жатыр қой. Ақша жоқ деп атқан жоқ қой. Бұл әлеуметтік қор, яғни общественный фонд. Ол неден құралады? Өзінің адамдар алты жасынан бұның мейірімі бар жануарларға. Наталья күшті қыз, мейірімді керемет. 250 итпен айдалада жалғыз өзім жүрдімбек 10 жыл бұрын жан жас қыз ғой өлішеді. Сен жүресің ма, мен жүремін, жүремеймін. Бизнес болса жаман ба? Бизнес болса, мысалға бизнес деген жақсы ғой. Бизнес қой, бизнес жасаватырмын деп айтшы деп әсіз. Игі істің арқасында осылай адамдарды ұйымдастырып, ол игі істі жақсыға айналдырса, неге бизнес болмасқа? Бұл әлеуметтік қор. Яғни өзіне ерікті ақша бөлінетін адамдардан алынады. Мен осы жерде сіздің айтқаныңызбен келісемін. Сіздің де айтқаныңызбен келісемін. Бірақ мынандай түсінік бар. 250 итті қорғап, қолпаштап, және көп адамнан ақша жинап алып, ол адамнан жинаған ақшасына үй салбаса да, коттедж салбаса да, астына машина мініп алса да, енді шыны керек Қазақстанда көріп атқан бағанағы итбалықты сабап жатқан немесе аққуды асып тастағандардың қасында бұл адам атқа шапқандай әулие. Жүрегі жарылып қандай кең пейіл, иә. Үлгі алатын адам. Я бы хотела вам сказать, что немножко неправильно вы видите зоозащитников. Человек, который любит... Нет, мы восхищаемся, Наталья. Нет, вы просто не совсем понимаете, что мы занимаемся не только же собаками. Если вы откроете мой инстаграм, вы увидите, что в то же время, когда вот началась пандемия, мы были отрезаны от приюта. Нас туда, естественно, в область никто не выпускал. Но у нас было разрешение передвижения по городу для того, чтобы мы продолжали спасать животных, которые нуждаются в помощи. Вы помните, и голуби умирали, и мы тоже бегали, их там на экспертизу возили. Скажите, теперь Лея будет жить вот в этом питомнике? Нет, Лея сейчас пока будет жить временно в реабилитационном центре, поскольку ей будет проводиться стерилизация. Стерилизация. После стерилизации нельзя на холод. Она будет в помещении, да, где есть регулярно там уход круглосуточный. То есть ей нужно будет ставить кое-какие уколы. Поскольку мы общественный фонд, мы... А почему, Наташа, стерилизация, кстати? Ну, мы вынуждены, если мы же общественная такая, организация. Она не породистая. Умная, такая преданная. Может быть, ей дать возможность еще родить? А куда щенков? И мы, общественная организация, мы обязаны придерживаться мировой практики стерилизации, если мы правда хотим улучшить ситуацию в стране. Мы же видим, что она не улучшается. Қарағанда оның денсаулына да пайдалы стерилизация жасау. Себебі стерилизация жасалмаған иттерге қарағанда, стерилизация жасалған иттердің онкологиялық ауруларға, жаңағы акушерлік-гинекологиялық ауруларға шалдығу процесі төмен. Оның барлығы да түсінікті, бірақ егер Лея соншалықты адал, соншалықты батыр, қаһарман болатын болса, неге біз осындай ақылды иттердің санын көбейтпейміз деген сұрақ қойшын айтқан кезде. Негізі барғанда сол итті алып жүрген болса алып кетейін деп ойлағанмын мен. Жаңа енді мына журналист сіңліміздің сөзі батып кетті маған. Сол ауылдан бір қазақ азаматы, қазақ несі шықпады меген деген. Барса уже алып кеткен ғой, көрдіңіз бе? Мен барсам уже алып кеткен екен. Итке деген, мысыққа деген мейірімділік тек орыс халқында бар деп ойлаймын. Менше енді мына мұсылмандарда үйге кіріп кетсе харам кет жүріп жатамыз ғой. Біздің енді шынында да жан жануар хайуанға деген мәдениетіміз бөлек қой. Біздің мәдениетіміз бөлек қой. Если хочет забрать данная женщина, пожалуйста, пусть забирает. Мы с ней познакомились уже. До стерилизации, до стерилизации. Жоқ, ол итті алатын адам бар деді. Егер менің үйімде бұдан басқа итім бар, біз жер үйде тұрамыз, мен оған қарай аламын деп айта алмаймын да. Егер оны ертең бұл кісілер менен хабар алып тұрады, менің үйімде жер үйде итім бар, біздер жұмысбасты адамбыз, олар құсап клеткеге сақталмаған менің итім. Өзімнің енді сіз қазақсыз ғой, құдай ау, сенің итің кең жайлауда жүреді. Кең жайлауда жүреді, иә. Лея, а хозяйская собака, как вы думаете, или это простая дворняжка, и вот это вот видео, ажиотаж, это все фейк, хайп? Ну, как вы думаете? Давайте начнем с того, что распространяли информацию не мы.
К нам поступило видео тогда, когда еще его не было нигде. Вы поверили в это видео? Конечно, потому что это нетипичное поведение для собаки. Если здесь есть кинологи, вы можете сказать, что собака не может сидеть на открытой местности, да, постоянно и никуда не уходить. Она там сидела почему-то, есть какая-то причина, мы не знаем. Вы видели эту местность? Конечно, вот конечно, сидела. Там прям даже снега нет в этом месте. Угу. Прям и вот мужчина там был, пожилой дедушка был, он подошел, он сказал, может, я два это месяца... свежий песок? Нет, два месяца ее прикармливали. Угу. То есть вот там у нас а есть... может быть, специально для видео вот засыпали песок? Нет, это не песок, нет, там растаявшая, там видно, что она спала. Угу. Просто поймите, собаке ей нужно закрытое какое-то пространство, закуточек, да, чтобы она там отсыпалась. Ей не холодно, у нее хорошая шерсть. Но для того, чтобы она нормально отдохнула, ей нужно, чтобы она была вот где-то в каком-то вот закутке. Гипотетически, давайте представим такую ситуацию, да, как она попала на кладбище и почему находится именно там. Если, предположим, что это не хозяйская собака. Кормили просто, значит, кто-то каждый день приходил ее кормил на это место. Именно там. Именно там, да. И она сидела и ждала, когда придут ее покормить. Но она, поймите, она очень ухоженная, она знает команды. Она знает команды. Конечно, то есть эта собака не с улицы. Она знает машину, она знает команды, она понимает, она видно, что она социализированная, она любит обнимашки. Ей говоришь, пойдем пообнимаемся, и вот так вот. Она обнимается, то есть у кого-то она жила. Сонымен Лемен Тансадын кез келіп жетті. Ендеше студиямызға адалдықтың нышаны болған итті шақырсақ. Можно я помогу? Мінекі, қазір сіздер экранда Лияны көріп жатырсыздар. Пойдем. Лияны студиямызға шығарып жатыр. Қарсы алыңыздар. Атарлақатын студиясында тұңғыш рет. Жеті қазынамыздың бірі. Сейчас она приедет, она, наверное, в жизни не видела столько людей. Пойдем. Нет, ты иди вперед. Осторожно. Вот видите, она совершенно чужая. Все, побудь. Тихо-тихо, ты что боишься? Нет, Лечка, нет, не страшно. Лечка. Вы же кинолог? Я врач. А, врач. Вы можете ее смотреть. Можно мы здесь посидим с ней? Да-да-да. Я думаю, что ей нужна ваша поддержка. Менің ойымша, Лия астарлы ақиқаттың студиясына келем деп ойламаған шығар. Ойламаған, иә. Сақтықта қорлық жоқ деп сақтанып тұрғы бұлар жабайы не болғаннан кейін. Біздің маман Дархан Тілеужанов қазір ғана Лияны қарап өтті. Сыртқы клиникалық жағдай. Иә, Лияға байланысты қандай да бір ақпарат бере аласыз ба? Сыртқы клиникалық жағдайына қарасақ, ішкі кілегейлі қабығы жақсы, түстері өте жақсы. Былай состояниесі қазіргі жағдай орташа деген баға беруге болады. Ондай қатты не күйі жақсы қазіргі жағдайда. Қолға үйретілген ит пе, әлде қаңғы бас ит пе сіздің ойыңыз? Менің ойымша қолға үйретілген ит, өйткені ол қолға үйретілген дейсіз. Иә, өйткені көрдіңіз, бірден контакт адаммен контактқа барып тұр. Ал егер де ол қаңғы бас ит болса, жабай итке жақын болса, ол агрессивті өзін көрсететін еді. Ырылдап кем өзінің бір ырылдап, я болмаса жақындап қалуға тырысып. Сіздің ойыңызша Лияның шамамен жасы нешеде? Орташа жас 2,5 где-то 3 сондай болуы мүмкін. Ондай қатты. Ал мұндай иттер неше жыл шамамен өмір сүреді? Енді негізі әр иттің өзінің индивидуалдығы, өзінің баптауға да байланысты. Баптауға өмір сүруіне сол жаңа қалай ұстады, жаңағы иесі соған байланысты. Негізі орташа жас 10-15 жас. А, 10-15. Қазір 3 жасқа келетін болса, әлі өмір алды. Әлі оның өмірі алды. Жақсы. Дүйім жұртты дүрліктірген қазақстандық Хатико шынында есіне адал ит пе, әлде қарының қамымен жүрген қаңғы бас па? Марқұмның ұлы жаға ұстатар ақпаратты айтты. Аздаған жарнамадан соң жалғастырамыз. Қол
қожайынның қабырын күзетіп, желінің жұлдызына айналған ит бүгін астарлы ақиқатта. Видеоны көріп, көзге жас алғандар жануарды қазақтың хатикосы деп атап кетті. Ал еріктілер лея деген лақап аттағыпты. Бит басындағы ит расында хатико ма, әлде қатардағы қаңғыбасты хит қылып, ақша жасап жүргендердің айласы ма бұл дәл қазір? Білетін боламыз. Бұл астарлы ақиқат, және біз мола басына барып, шырақшымен сұхбаттасқан едік. Оныкі ма? Соныкі емес па? Тағы айтыңыз, бірі. Оныкі емес. Оныкі емес. Кімнің иті олады? Ақ айтам бедім, қаңғы жүрген ит. Оны оладан танитын бедіңіздер? Танымайыз. Ешкім танымайсыздар, е? Балашағас кеп тұрама басына? Кеп бағаны құран оқыт кетті ғой бұл. Бағана кеп кетті ма? Түсінікті. Итті кім түсіріп алған сонда? Ит біледі кім түсіріп алғанын. Сіздер емес, сыртта жүрген біреулер ғой. Сақтанмын. Ерек уәкеп әти солай қап жасау үшін жасаған шығар. Бір ай, бір ай сол бейіттің басында отырды деген рас па? Өтірік ол. Өтірік па? Қанша күн отырды? Қаңғып жүрген ит дегенді қойғасың ба? Қаңғып жүрген ит қаптан. Дұрыс қой еді қазақша психология. Ана мына жерде отырған деп қара анау қар еріп кеткен жер тұр ғой, сол жерді көрсетіп. Оны қолдан жасай салуға болады. Біз негізі таң қалмаймыз да. Мырзаның айтуынша бұл қаңғып жүрген ит деп жатыр. Местный житель сказал, что просто собака там живет уже долгое время, и он периодически, когда ходит в магазин, покупает хлеб и просто дает ей хлеб. Дәл осы нәрсені біреу, тіпті мына қыздар хайп үшін, немесе бағана жігіт мүмкін әсірелеп айтқан шығар, бірақ бұл оның өзінің иесі болса да болмаса да иттің мазарға қарап бір нәрсе, бір адамды күтіп мұңайып отқандығына мен сенемін. Демек екі арада контакт болды. Белгілі бір, білмеймін, оны мүмкін белгілі бір дәрежеде. Сол адамның аруағына бұл итке иттер көреді ғой. Мен ол нәрсеге сенемін, ислам дініне сенетін адам болғандықтан. Аруақ пен сол иттің байланысы, иә? Болған. Иә. Тылсым дүниені ит көре алады. Біз көрмейтін, біз көзіміз көрмейтін нәрсені ит көре алады, мысық көре алады. Мен соны айтып отырмын ғой енді. Ол иттің ішкі дүниесі, сосын ол зиратта жатқан адамның бір аруағы ол. Ол жерде да? Олар көреді сізді ондайды. Ол сол арқылы ол бір-біріне байланысты. Біз енді мына жердің бетіндегі адамбыз ғой. Біз ештеңеге түсінбейміз. Әрқайсымыз әр пікірімізді айтып жатырмыз ғой. Енді бұны мына иттің ішкі дүниесі біледі. Сосын ол жатқан адамның аруағы ғана біледі. Сонымен біздің тілшілеріміз Аманғали Эмировтың ұлымен хабарласқан болатын. Біздің қойған басты сұрағымыз оның иті болды ма? Сол ғой енді. Және осы ит енді қожайынына тағзым етіп жүр ме? Оның ойы қазір аудио хабарлама арқылы берілген болатын, экранға назар аударсақ. Жоқ, біздің ит емес қой ол. Он сендерге вообще қатысы жоқ, туған туысқандарыңа? Е, қатысы жоқ. Біз жаққа келмей қойыңдар, үйге келмеңдер. Қабірдің басына барып видео түсіріп жүрмей қойыңдар. Ол итті де волонтерлар алып кетті ғой. Волонтерлар алып кетті ма? Сендерге келді ма ол волонтерлар? Жоқ, ол волонтер маған звондады. Бірақ олар біледі ә, что сендердікі емес ит? Иә, мен айттым оларға. Негізі өздерінде ит бар ма үйлерінде? Иә. Мен осы студияға қазір ғана осы хатико деп айтқым келіп тұр енді шын айтқан кезде. Осы ит табылған мазаратқа барып, сұхбаттасқан журналисті студияға шақырғым келіп тұр. Ондағы құм шын айтқан кезде маған маза бермеуде. Әдейі біреу жасауы мүмкін бе, әлде ерген қардың ізі ме, оның өзінен сұрап білейікші. Олжас Омарбек астарлы ақиқаттың студиясында. Олжас мырза, сізге қоятын бір ғана сұрағым бар. Сіз әлгі бейіттің жанында болдыңыз, және өзіңіздің журналистік зерттеуіңізді жүргіздіңіз. Құмды өз қолыңызбен ұстап көрдіңіз бе? Бұл жаңадан себілген құм ба? Бейіттің басына қарағанда жаңағы топырақ шыны керек жаңа себілген сияқты. Жаңадан себілген деп айтасыз? Иә, ол бұрыннан қатқан нәрсе емес, өткені ит отырған немесе басқа мысалға бір жануардың отырған жері болса, ол жерде жүн болады, немесе топырақ басылып тапталып тұру керек. Ол жерде ол жерде керісінше, жаңа себілген болды. Жаңа себілген топырақ тұрды.
Одан кейін бас бір кісілер кейін қойған болу керек, ит алып кеткеннен кейін бекен бір үйшік тұрды, бірақ ол нақты кімге қойылған енді білмедік. Ішінде нан бар, иә? Ал итті сонда кімдер тамақтандырып жүрген болуы мүмкін? Бит тура жолдың бойында орналасқан, сондықтан өтіп кетіп жүрген кісілер сол жерден тамақ беруі мүмкін деп ойлаймын. Шынымен де көз ашық көкірегі ояу біздің көрермендер, бір иттің тағдырын талқыға салып жатырмыз. Дина ханым не істеп жатыр, басқа түсіретін түк қалмады ма деген ойтуы мүмкін. Айтудан Антау қосылып алып не талқылап отыр? Бірақ бұл жердегі менің айтқым келгені, бүгінгі ақиқатты біз көріп отырмыз. Бүгінгі біздің жеткен ақиқатымыз Қазақстанда иттерге жағдай жасайтын адамдар емес, жауапкершіліктен жұрдай ит иелері бар. Өте көп. Өте көп. Және осыларға байланысты қолданылып атқан заң шараларының төмендігі, итті тастап кеткеніне байланысты ешқандай жауапкершіліктің жоқтығы, мемлекет басында отқан ағаларымыз неше түрлі заңдар қабылдап жатыр ғой, сол заңдардың ішіне осыны да кіргізсе. Тайып келген кезде бүгінгі итімізді осы студиядан құшақтап үйіне алып кететін бір жан бар ма екен? Осы студияда ма, сарапшылардың арасында ма? Динара ханым ана қолын көтеріп жатыр. Менің атым Гүлнар. Фамилиям Түстікбаева. Мен өзім жер үйде тұрамын, итім жоқ. Осы итті алсам ба деген ойым бар. Ай бәрекелді. Қасына келсін деп жатыр, қасына келе ала ма дейді. Апа, қалай кейін асырай аласыз ба? Шындығын айтайын, ана есігінің алдында жатып, ана өзімізден шыққан жуындыны беріп бақсам ба деген ойым бар. Лея деп атай бересіз бе, әлде атын өзгертесіз? Дұрыс-дұрыс. Лея деген аты. Хатико дейсіз бе? Хатико дейсіз бе? Хатико Лея. Хатиконы да Леяны да қосып қоямын. Дұрыс-дұрыс. Бір сөз айтып жүрсің бол ма? Алғаннан кейін жаңа айтып отырсыз, жуындымен тамақтанырмыз. Жоқ, ондай болмайды. Қалай болмайды? Біз негізінде ол қазір болмағанымен, қазір жуынды кезген тамақтар бере беретін болсақ, біз оның ас қорыту жүйесін бұзуымыз мүмкін. Оларға жеке жаңағыдай майлы емес, тұзды емес, сондай тамағымдар. Иттің өзіндік бюджеті болу керек. Соған өзі қаражатын есептеу керек. Оның уақыты жыл сайын вакцинациялар бар. Түрлі жұқпалы ауруларға қарсы жүргізетін. Құрттардан. Жылына тым болмағанда бір рет, не болмаса екі рет ветеринар клиникаға тексеріп тұру керек. Абследование жасау керек. Сонда соған егер соған дайын болса, ит ойыншығы емес. Сайып келген кезде өте дұрыс ақпаратты айтып жатыр біздің маман. Ит ойыншық емес. Ит ол үлкен жауапкершілік. Ертең сізге ұнамай қалып, немесе үйде бір құдай сақтасын, бірақ тоңазытқышында бір ас болмай, ал кет, сен асырай алмаймын деп тастап кетуге. Бұл болай жасауға болмайды. Осыны ұмытпайық. Біздің статистикамызда бар. Мысалы, жаңа ухожен дейді ғой, күтілген бапталған итпен жай мысалы даладағы иттің екеуінің орта жас айырмашылығы арақатынасы әжептәуір үлкен. Адамда сондай ғой, жағдай жоқ адамды ғана жағдайы бар. Енді кім білсін, енді қымбат сарапшылар, тыныштық сабырлық танытсақ, бәлкім енді үміттенеміз, питомниктен гөрі апамыздың үйінде Леяға бір жақсырақ болар. Апа, қазір маманың сөзінен кейін өзіңіздің райыңыздан айнып қалған жоқсыз ба? Айныма. Сіздер анандай керемет қып баланы баққандай қып айтып жібердіңіз. Жоқ, жоқ. Дәрігерлік айтып отырмын. Бұл мен жер үйде тұратын болған соң қорамды айналам да жүреді. Сосын өзімнен қалған тамақты беремін. Мен сол енді. Сізді ешкім мәжбүрлеп жатқан жоқ. Ойланыңыз. Иә, жауапкершілік. Итпен сырласып көріңіз. Мен апайға бір сөз айтайыншы. Отбасыңыздың басқа мүшелерінен бәлкім рұқсат сұрау керек шығар. Өйткені бұл өте сауапты іс. Бірақ жауапкершілік әрине сізге жүктелген. Дина ханым, кинолог мырза айтқысы келіп тұр. Екі орыс қыз ол үйіне кіргізеді, құшақтайды, сүйеді, бәрі махаббат береді. Бірақ біз қазақпыз ғой. Сіздер ойламай ақ қойыңыздаршы, қазақта бір оңбаған жануарға қараған көкесін біз қараймыз біз. Біз қойдың өзін бүйтіп мәпелеп соятын адамбыз ғой, біз сіздермен. Сондықтан да бізді жабайы қылып көрсетудің керегі жоқ. Дұрыс айтып отыр әпкем, мен қазақша қараймын дейді. Қалғанымды сүйемін дейді. Болды! Сүйек құшақта дейді кетпейді ол. Қазақша қараймын. Бітті қолыма алам. Жалған болса да жүректерге жол тапты, кезбе болса да көпшіліктің көкейіне ой салды.
төрт аяқты ит есіне риясыз адал болса, біздердің болмашыға ренжуіміз бекер дүние. Бір жаннан да, бір жануардан да үлгі алуға болады. Сен, Лея, қаңғыбас болсаң да, біз үшін қаһармансың. Қаһарманымызға арнаулы